Керік шербетінде ең керемет және әдемі жануарларының бірі. Керікке адамдар үлкен қызығушылықпен қарайды, әсіресе балалар. Бұл видеода керік туралы бірнеше қызықты мәліметтерді айтатын боламын. Бұл Аза кезі таңнасы, ендеше бастайын. Керік тұрып та, жатып та ұйықтайды. Олар орташа жылдамдықпен 55 шақырым жүгіре алады. Керіктің тілі қара. Ұзындығы 45 сантиметр. Тілінің көмегімен өз құлағын тазалай алады. Олар бір-бірімен сөйлесу үшін ысқырыққа ұқсас дыбыстар шығарады. Керік орталық Шығыс Африканың оңтүстік аймағындағы бұталы, серек орманды және жазық далалы жерлерде мекендейді. Керік денесінің ұзындығы 2 метрден асады. Салмағы 500 мың килограмм. Ол негізінен акацияның бұтақтары мен жапырақтарымен қоректенеді. Керіктер тұрып туады, сондықтан керіктің баласы 2 метр биіктіктен құлап туады. Буаздық мерзімі 14-15 айға дейін созылады. Олар бір ғана керік туады. Бұзауын 6 айда емізеді. Керіктің баласы туғаннан кейін 1 сағат өткенде аяғына нық тұра алады. Ал бірнеше сағаттан кейін жүгіріп кетеді. Керіктер сусыз бір апта жүре алады. Керіктің ғылыми атауы Camelopardalis деп аталады. Латын тілінен аударғанда camel түйе, ал leopard деген леопард дегенді білдіреді. Жалпы түйе деп оның көлемі түйе сияқты болғасын айтылған. Ал леопард деген себебі терісіндегі дақтар леопардқа ұқсайтын болғасын айтылды. Керіктің еті тағам, терісі түрлі бұйым жасауға пайдаланылады. Қазіргі кезде керіктер негізінен ұлттық саябақтарда кездеседі. Сонымен керік туралы бірнеше мәліметтерді білдің деп ойлаймын. Видео ұнаса, видеоға лүпіл басып, арнаға жазылмасақ, жазылып кетейік. Себебі алда тағы да қызықты мәліметтерді айтатын боламын. Бұл Аза кезі тарнасы, келесі видеода жүздескенше.